Баланы Я олар говорю, мойныңызға аласыз ба? 2 года там назад в инфекционной Халықпен сөйлесе алмайды, қашып жатыр уже. Тұрсаңшы, сізге сөйлеп жатыр ғой мына жақта. Қайда қашып жатырсың сен? Желкеңізбен тұрған. Сіз сөйлеп болдыңыз, сізге әлі сөйлеп жатырмыз біз. Что такое, а? Мынау обязательно все Үй, басып мынау кісіні. Мынау зат емес. Басынып неге басынасыз? Мен сізді басынып тұрған жоқпын. А? Кешіріңіз, сізді басынып тұрған жоқпын мен. Қайда, ішке кіріңізші, оформлять етіңдерші бұл. Немен оформлять етесің мені? Обязательно совсем Не, басынып. прокурорға сөйлейді де оформлять етесіңдер ме Жоқ, мені? совсем мынандай Жоқ, дейтін. прокурорға сөйлейді де При оформлять чем тут етесің бе? сөйлеу? Сен дейтін вообще Енді басынып сіздің атыңды атауға болмай ма? Атыңды атауға болмай ма сенің? Қанша, давай. Кіргізіңдер міне, что такое дейтін мынау? Беспорядок мына жасап отырсыңдар мына жерге. Кім беспорядок жасап отыр? Жоқ, енді мен кетіп жатыр ғой енді. Қалай? Сонда прокурор болып толтыра бере ме? Қалай сонда ол деген? Бәріміз толтырыңдар онда, отырайық бәріміз. Толтыр, толтыр, кірейік онда. Бәріміз қамалайық онда, давай. Не істейді? Сонда басынан сөз асырмайды, алған адамдар бұл. Халықтың құлы болар, қалай өздері не істейді? Қашып кетті ана ары қарай деген. И мен адаммен қорқытқысы келе ма? Вместе все сядем. Давай.